64-ші насихат. Ұлы Алла былай дейді: Ей адам баласы, маған қызмет ет. Шын мәнінде, мен өзімді қызмет еткенді сүйемін, және мен өз құлдарымды саған қызмет етуге қылдырамын. Сен өзіңнің өткен өмірінде қаншалықты менің өсиеттерімді орындамағаныңды, және алдағы өмірде қаншалықты бойсұнбайтынымды білмейсің. Маған ұмытпа, шын мәнінде, мен өзім қалайтын нәрсені жасаймын. Маған құлшылық ет, сен кішкентай құлсың, мен ұлы Раббым. Егер сенің достарың және адам баласының ұрпақтары сенің күнәларының иісін сезіп, мен білетіндерді білсе, олар ешқашан достасып саған жақындамас еді. Ал егер күнәларың күн сайын көбейсе, ал өмірің туған сәттен бері күннен күнге қысқарса ше? Ей адам баласы, кеме құлап, тек тақтайда аман қалған адам саған қарағанда үлкен бақытсыздыққа ұшыраған жоқ. Сондықтан өз күнәларыңды есепке ал, және амалдарында сақ бол. Ей адам баласы, мен сенің игілігіңді ойлаймын, және сенің күнәларыңды жасырамын. Мен саған мұқтаж емеспін, сен әрқашан маған мұқтажсың. Бірақ солай бола тұра, менің өсиеттеріме бойсұнбайсың. Ей адам баласы, қанша уақытқа дейін өсекші болып, масқара болып жүресің? Сен қиял мен сән салған дүниені жасайсың, ол жоғалады, ал мәңгі өмірді жоққа шығарасың. Ол ешқашан жоғалмайды. Сен адамдарға ұнауға тырысасың да, олардың ренішінен қатты қорқасың. Ей адам баласы, егер жер мен көктегі тіршілік иелері сенің күнәларың үшін кешірім сұраса да, сен оларға қауын керек. Өйткені сен менің алдында қандай күйде тұратыныңды білмейсің. Ей Муса ибн Гимран, тыңда, менің сөзім шындық. Менің құлдарымның ешқайсысы менге толық иман келтірмейді, егер олардың зияны, қысымы, айлакерлігі, өсекшілдігі, әділетсіздігі және қызғанышы адамдарға қауіпсіздік бермесе. Ей Муса, сен өзіңе жіберілген шындықты айт. Кім қаласа иман келтірсін, кім қаламаса, сен олардың сенбегенін көресің.